Қожа Ахмет Яссауи кесенесін кім жармақ болды? Оны есе бойынша 200 адам мерт болу керек еді. Қылмыскерді мұндай қадамға не итермеледі? Бидағат ширк деген орандары арқылы осы сәләфилік идеологияның ұстанушылары басым тұрады. Радикалды ұйымдары қандай уағыз айтып адамдарды шырмап жатыр? Тақия деген ұғым бар. Тақия деген нәрсе көзқарасын жасыру. Қоғамға қауіп төндірген мұндай топтармен қалай күресу керек? Қадейін түсініп жетті. Соның үшін мен өкінемін. Бүгін жетекке ерген жендет.